Ертіс өңіріндегі Қазақстан-Ресей шекарасында бірнеше шақырымдық көлік кептелісі қалыптасты. Бекетте кезек күтіп тұрғандардың басым бөлігі көрші елге өнім тасымалдаушылар. Қазір Успен ауданының Қосақа авто шекара бекетінде 100-ден астам машина тұр. Азаматтар мыңдаған шақырымдық жерден әкелінген жеміс-жидек бұзылып кете ме деп алаңдаулы. Мәселенің мәнісін әріптесі Мақмарал Есімханова анықтап көрді. Бақтияр Султанов жеміс-жидек тасымалдаумен 30 жыл бойы айналысып келеді. Биыл көлігіне 20 тонна қауын тиеп, Ресейдің Новосібір өңіріне жеткізуді жоспарлапты. Осы шекара бекетіне жету үшін 2500 шақырымдық жолды еңсерген. Шыққанымызға 4 сутка болды. Уже мына жерде 1,5 суткадан бері тұрмыз. Бәрі түгел, документтер бәрі жақсы. Бәрі мына қағаздар бар. Бұны скарапорт Бұны апару керек, жеткізу керек. Бір жарым сүтке болмай тұрмыз. Қоймай атыр. Қай жерін қоймай атыр білмеймін оны. Қазақстан-Ресей шекарасына Қосақ авто бекетінде кезекте тұрған жүк көліктерінің саны 10-дап емес 100-деп саналады. Ал ұзын сонар кезек бірнеше шақырымға созылып кеткен. Сала мамандардың айтуынша, жеміс-жидек пен көкөністің піскен шағында бұл үйреншікті құбылыс, себебі қазіргі уақытта еліміздің оңтүстік өңірлері Қырғызстан және Өзбекстанның кәсіпкерлері өнімдерін Ресейге тасымалдап сатуға асық. Жүк көліктердің кептелісі демалыс күндерінен бері пайда болған. Қазіргі уақытта 130-дан астам машина тоқтап тұр. Мамандардың айтуынша, тасымалдаушылардың дәл осы бекет арқылы өтуге ниет білдіруінің өз себептері бар. Ресейге жеткізетін жол сапалы әрі қысқа. Мәселен, өзге шекара бекетімен салыстырғанда 450 шақырымды үнемдеуге мүмкіндік бар. Шекара қызметі күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Көліктерді талапқа сай тексеріп, жылдам өткізуге тырысудамыз. Мәселен, бір жүк көлігін нормативтік құжаттарға сай 25 минуттың ішінде өткізуіміз керек. Ресейлік әріптестерімізбен байланыс орнаттық. Түсіністік бар. Шекарашылар дамыл таппай жатқанда жақын маңдағы азаматтар жүргізушілерге көмек қолын созған. Жақын маңда қоғамдық тамақтану орны бар. Бекет басында медициналық қызмет те бар. Жүргізушілер аптап ыстықта сумен қамтылды. Қажет болса дәрі-дәрмек жеткізіп береміз. Шекаралық бекеттен бір тәулікте өтетін темір тұлпарлардың саны 1000-нан асып шығылады. Олардың басым бөлігі жүк көліктері. Мамандардың айтуынша, осы тектес жағдай жыл сайын жаз мезгілінде туындайды. Яғни маусымдық сипатқа ие мәселе. Сондықтан жүргізушілер шыдамдылық танытқаны абзал. Марал Есімханова және Самат Оспанов, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысы.